Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин Ереван қаласына сапар аясында Евразиялық үкіметаралық кеңестің отырысына қатысып, Евразиялық экономикалық одақтың бәсекеге қабілеттілігін нығайту бойынша бірқатар бастама көтерді. Үкімет басшысы еркін нарықтардың тиімді жұмыс істеуін қамтамасыз ету мақсатында аталған одақтың салықтық кедендік сенім кеңістігін қалыптастыруды ұсынды. Бұған қоса елімізде құрылатын ұлттық тауар өткізу жүйесінің моделін ауқымдандыру мен Евразиялық тауар өткізу жүйесін қалыптастыру сөз болды. Премьер-министр күш-жігерді Евразиялық зияткерлік көлік жүйелерін құруға шоғырландыру қажет екенін атап өтті. Бұл қазіргі инфрақұрылымды неғұрлым тиімді пайдалануға және тасымалдаушылар мен тауар өндірушілердің шығыстарын оңтайландыруға мүмкіндік береді. Үкімет басшысының тағы бір бастамасы стратегиялық өткізу пункттерінде бірлескен тірек сынақ зертханалын құру. Ауқымды шара өнімнің үшінші елдерінің талаптарына сәйкестігін растауға арналған шығыстарды айтарлықтай төмендетуге мүмкіндік береді.